Жуырда ғана облысының 8000-нан астам мемлекеттік қызметшілері электронды порталда қызмет алуға кірсе, бұл эстафетаны енді мұғалімдер қабылдады. Мамандардың айтуынша, бұл баламалы қызмет түрі сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға көмектеседі. Мәселен, балабақша кезегіне тұру үшін арнайы мекемелерге барып, басшылармен тілдеспей-ақ үйде отырып, ғаламтор арқылы бітіруге болады. Мынау халықпен, бизнеспен қарым-қатынастарды оны цифрлық технологияға айналдыру керек. Сол себептің біреуі, ол ана қызмет алушы мен қызмет берушінің екеуі нақты бір-бірін жолығып кездескендігі. Сол жерден туындайды. Енді мақсат соларды жолықтырмау. Ал енді соған бір үлкен мүмкіндік беретін ол цифрлық технология. Яғни компьютер. Біздің планшетіміз, флешкіміз. Енді мінекей мемлекетімізде сол қызметті көрсетуді цифрлық негізге аудару бойынша үлкен жұмыс жүреді. Тәжірибелік семинарға қаладағы 130 мектептің басшылары мен информатика пәнінің мұғалімдері қатысты. Барлығын тасымен ден қойып тыңдаған мұғалімдер бұл шағымды жаңалықты енді өз мектептеріне барып түсіндіреді. Бұл мастер-класстың бізге беретін жағы өте көп. Бұл жерде енді шындап келген кезінде функционалдық сауаттылықты арттыру біз мектеп басшысы ретінде өзімізден бастауымыз керек. Және өзіміздің жаңа қарамағымызда қызмет атқарып жатқан әріптестеріміз мұғалімдер, оларға сабақ жаңа тәрбие алып отырған шәкірттер, осылардың барлығын қала берді ата-аналарымыз, осы жаңағы енгізіліп жатқан жаңалықтардың барлығын біз арқылы алып, соның барлығы ол кісілерде өздері функционалдық сауаттылығын артып жатса, ол нұр үстіне нұр. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің мамандары бұл жобаны мықтап қолға алған. Электронды қызмет түрін әрі қарай дамыту үшін сала мамандары денсаулық сақтау басқармасына да насихаттауды жоспарлап отыр. Динара Сәрсенбаева, Антон Семенов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.